Аннигасайо, чаль чинайо, салем достар, сіздермен мен Асель және Кимчи ТВ. Бүгіннен бастап грамматиканы өтетін боламыз. Сол себепті маңызды сабақтарды жіберіп алмас үшін тіркеліп, вы подписаны дегеннің жанындағы колокольчикты, яғни қоңырауды басып қойсаңыздар, келесі маңызды сабақтарды бірінші болып көре аласыздар. Бүгінгі 5-ші сабақта маңызды білу керек ұнның және ига грамматикалары жайында және олардың айырмашылықтары жайында өтетін боламыз. Бірінші достарымның ига жалғауы атау септігінің жалғауы болып табылады. Егер де сіздер корей тілін шынымен де үйреніп ары қарай дамып қаларыңыз келсе, міндетті түрде әр сабақты қалдырмай дәптер арнап жазып отырыңыздар. Ига жалғауы кез келген зат есімге жалғанып, оны бастауыш екендігін білдіріп тұрады. Негізі бізде қазақ тілінде атау септігінде жалғау жоқ, тек жайғаны кім не деген сұраққа жауап береді, ал корей тілінде әр зат есімге міндетті түрде жалғау жалғанады. Мысалы, бұл жағдайда ига жалғауы. Мысал келтіретін болсақ, хангуго сонсон ими йожа йо. Да, мне сонсэнгин и дептур, ягни корей тілі мұғалімі қыз деген сөз. Бұл жерде бастау жекендігін сонсэнгин и деп. Зат есімге осы жалғау и жалғау жалған тұр. Келесі чингуга, дос деген сөз. Қай кезде и, қай кезде га жалғау жалғанатын енді айтып түсіндіретін боламын. Барлығын жазып отырмыздар, тағы да қайталады өтейін жалған кезде ақпарат жақсы менгерілетін болады. Бірінші жағдай, зат есім дауыссызға аяқталса, и жалғауы жалғанады. Яғни, чек и, тони мансымнида деген сияқты. Бұл жерде чек и сөйлем барысында кездессе, чек и зат есімге осы и жалғауы жалғанады. Қай кезде зат есім дауыссызға аяқталса, мұнда мынау кәрімі дауыс сөз әріп. Сол себепті бұл зат есімге осы дауыссыздан жатқандықтан и жалғауы жалғанады. Келесі тони мансымнида. Тони деген сөзге и жалғауы жалғанып тұр. Себебі мұнда тон дегенде н әріпі бұл жерде де дауыссыз. Сол себепті и жалғауы жалғанады. Бұл сөйлем ақша көп деп аударылады екен. Жаңадан біліп үйреніп жатқан сөздеріңізді сабақтың соңында, дәптердің соңына таман жазып қойсаңыздар болады. Мысалы, чек, кітап, тон, ақша деген сияқты жазып қойсаңыздар, жаңа сөздерді жақсы үйренетін боласыздар. Ал сөйлемде зат есім дауыстыға аяқталса, мұндағы мынау га жалғауын жалғайтын боламыз. Көрініп тұр ма әлде жоқ па? Сәл дұрыстап қой. Тағы да қайталап өтейін, сөйлем соңында зат есім дауыстыға аяқталса, га, мұндағы га жалғауы жалғанады, ұмытпаймыз. Дауыссызға аяқталса, и жалғауы, ал дауыстыға аяқталса, га жалғауы жалғанады. Мысалы, хаккёга опсайо, мектеп жоқ деген сияқты, хаккёга дегенге, мұндағы йо әріпі дауысты болғандықтан, осындағы га жалғауы жалғанады. Себебі, бұнда соңғы тұрған сөз дауысты, дауыстығы аяқталып тұр. Мектеп жоқ деген сөз. Аудармасымен қасына жазып қойсаңыздар болады. Келесі сөз оммага еппойо деген сөз. Бұл жердегі мына оммага дегендегі соңғы а әріпі дауысты болғандықтан осындағы га жалғауы жалғанады. Оммага еппойо, мама әдемі деген сөз. Жоғарыда айтып өткенімде жаңа сөздер кездессе, міндетті түрде сөйлемнің сабақтың соңында дәптерге жазып отырыңыздар. Сонсонним айтылуы мен мұғалім қасына айтылуында жазып қойсаңыздар болады. Чек кітап, чингу дос, хагё мектеп және омма мама деген сөз. Қазір жарыққа байланысты жаңа сөздер нашар көрініп тұрған болса, менің берген сөздіктер кітапшамды әлі алмаған болсаңыздар, инстаграмыма тіркеліп, плюс бассаңыздар директке 16 тақырыптағы корей тілін үйренудегі ең қажетті сөздер сөздігімді сыйға тегін беретін боламын. Екінші, ұнның жалғаулары. Бұл жалғаулар, мынандағы ұнның жалғаулары, сөйлемдегі зат есімге жалғанып, сөйлемнің негізгі ой екендігін білдіреді. Ига жалғауларының кішкене айырмашылықтары бар, соны қарастыратын боламыз. Келесі, мұндағы ын жалғауы қай кезде жалғанады? Егер сөз подшимде, яғни дауыссызға аяқталып тұрса, осындағы ын жалғауы жалғанады екен, дауыссызға аяқталса. Мысалы, соғыл, мұнда ын жалғауы жалғанып тұр, бұл жерде бір әріпі, бұл жағдайда л болып тұр, себебі бұл жерде дауыссыз.
Сол себепті үн жалғауы жалғанады. Соул дегеніміз Сеул деген сөз. Ал келесі сөйлем ичегін чосын неда дегеніміз бұл кітап жақсы, мысалы бұл кітап ұнайды деген сөз. Чег үн кітап дегенде үн жалғауы жалғанды неге себебі мұндағы ғы әріпі дауыссыз. Дауыссызға аяқталып тұр, сол себепті үн жалғауы жалғанып тұр екен. Сөйлем барысында бір сөзге нақты акцент беру кезінде осы үннің жалғаулары жалғанады екен. Бұл жерде мен қазір Сеул үн деп жай ғана жазып қойдым. Сөйлем барысында осы Сеул жайлы нақты ақпарат бергісі келіп тұрса, осы үн жалғауы жалғанады. Екінші сөйлем ичегін чосын неда дегенде и дегеніміз бұл деген сөз. Бұл деген сөзге нақты акцент бергіміз келіп тұрған жоқ қой. Бұл жерде кітап деген сөзге акцент бергіміз келіп тұр. Сонда чегін бұл емес, кітап. Бұл кітап дегенде осы сөз нақты акцент беріліп тұрғандықтан осы зат есімге ын жалғауы жалғанады. Келесі екінші жағдайымызда нын жалғауы қалай жалғанады, қай кезде жалғанады. Егер де сөз дауыстығы аяқталса, мұндағы нын жалғауы жалғанады екен. Мысалы, чонын қажақы сара миейо. Чонын дегенде. Чонын дегенде мұндағы ол әріпі дауысты болып тұрғандықтан осындағы нын жалғауы жалғанады екен. Чонын қажақы сара миейо. Мен қазақ азаматымын деген сөз. Келесі сөйлем джусынын мәшісім неда. Яғни джусынын бұл жердегі әріпі дауысты. Сол себепті осындағы нын жалғау жалғанады екен. Джусының мәшесінде де бұл жерде сок дәмді деген сөз. Сонда қараңыз, нын жалғауға кезде жалғанады екен. Дәл мен деп нұсқап негізгі ойды көрсетіп тұрған кезде осы жалғауда жалғанады. Мысалы, чоның қажақы сарам ейок. Қазақ азаматы ол кім? Мен деп нұсқап тұрған кезде осы жалғау жалғанады. Негізгі сөйлемде негізгі ойды білдіреді. Және де бұл жердегі екінші сөйлемдегі негізгі ой не? Дәмді деген сөз емес қой, негізгі ой сок деген сөз, яғни сок дәмді. Дәмді ол не? Яғни дәмді ол сок. Сол себепті осы жалғаулы жалғанады екен. Ұмытпаймыз, жазып аламыз. Сіздерге қазір тапсырма. Мұндағы бірінші екі сөз нуна және пап. Нуна деген әпке, яғни ұлдар айтатын пап дегеніміз күріш немесе тамақ. Осы екі сөзге жалғауларын жалғап, өздеріңіздің дәптерлеріңізді немесе комментарияға жазып көріңіздер, тексеретін боламыз. Келесі екінші екі сөз қасу және оппа деген сөздерге бұндағы и, га жалғауларын жалғап көріңіздер, дәптерлеріңізге және жаңа айтпақшы комментарияға жазыңыздар, қателеріңізді дұрыстап тексеріп көреміз. Толықтай сөйлем құрап жазсаңыздар болады, ол тіптен жақсы, немесе осы сөздерге осы екі жалғаулардың ішінде қайсысы жалғанады, соны жалғап тексеріп көріңіздер. Менің сабақтарымды, видеоларымды басынан көріп жүргендеріңіз бар болса, мен басында да айтқан болатынмын, осы өзім корей тілін үйренуде лично өзім үлкен дәптер, яғни блокнот арнап, өзім сыртын өзімше сәндеп, кейін келесі сабақты ашқан кезде, дәптерді алған кезде өзіме приятно, оқуға ыңғайлы болу үшін жазған болатынмын. Сол себепті сабақтарды қалдырмай, бәрін жазып жүріңіздер. Жаңа айтқанымда, егер менің сөздіктер кітапшамды алмасаңыздар, тезірек директке плюс басып алсаңыздар болады. Басқа блогерлер мен мұғалімдер ақылы түрде беретін сыйлық сіздерге тегін болады. Ішінде жаңа айтпақшы, корей тілін үйренудегі ең маңызды, керекті деген сөздер, сан есімдер, сын есімдер, етістік, сұрақтар, барлық тақырыпта сөздіктер болады. Енді осы сабақтардан бастап басқа да грамматикаларды өтетін боламыз. Бұл атау септіктері мен ынның жалғауларынан басқа да септіктердің жалғауларын өтетін боламыз. Келесі сабақта ең маңызды дегендерін түсінікті етіп түсіндіруге тырысатын боламын. Барлық септіктерді бір видеоға сыйдырсам болар еді, бірақ ол 41 сағаттық болып кетеді және оны оқуға да жалығып түсініксіз болып кетуші еді. Сол себепті әр сабаққа жеке-жеке тоқталып, тереңдетіп оқитын боламыз. Сіздерге сабақ қызықты әрі түсінікті болды деген ойдамын. Менімен болғандарыңызға рахмет. Келесі кездескенше, аннёң!